қыс маусымынде халықтың жылыту үскенелеріне болған талабы артады бұндай уақытлары қауіпсіздік қағидаларына әмил ету лазым болмаса өрт газден зәһәрлену сияқты кеуілсіз жағдайлар келіп шығуы мүмкін Солықтанда да тарау уәкілдері орларда болып үгіт насихат ләжларын алып бармақта көпшілік жағдайда айрықша жағдайлардың келіп шығу себептері үйренілгенде бұқаралардың ғ ақметінде жүз бергендігі айтылады сондықтан да шоманай районында жауапкер уәкілдердің қатынасуында іші топар түзіліп олар тарапынен бұқаралардың тұрақ жайларында кеуілсіз жағдайлардың алдын алу барысында үйрену һәм профилактикалық жұмыстар алып барылмақда бұл ләжлар дауомында айрым қожалықтарда ұсыту үскенелерінде насазылықлар анықланып оларға әмели жәрдемдер көрсетілді Жұмынай районда айрышқы жағдарылар бөлімі қызметкерлерменен тұрақ жайларда пұқарыларға үгіт-несет жұмыслары алып барып, Әмде район аймағындағы пұқарыларын анықланыматқан ғаз қанасындағы, Әмде ұсту қазан қаналарында анықланыматқан кеймшіктерін ғаз xodimlari hamda elektriset hodimlaribiln birgalikda soflashtiruv laja olib borilyotiр фұқаралардан келіп түскен өз уақытында орынлау мақсетінде арнаулы штаб сүлген. 24 төрт өз іскерлігін алып барып батырған штабқа келіп түскен уақытында орынланып жатыр алассалам алейкум шуманай район айрықша жағдайлардан сергек болып көрсетілген өрт қауіпсілгі қаделеріне бойсынып барсақ жүз беруі мүмкін болған кеуілсі жағдайлардың алтын алған боламыз бізде әзірше ұсылар еді және эфир арқылы көріскенше сау саламат болыңыз